Жайық өзенінің бойына қоныс тепкен байырғы балықшы ауылдардың тұрғындары мен орман шаруашылығы және жануарлар дүниесін қорғау инспекциясының мамандары тазалық айлығын өткізіп жатыр. Себебі жағалау қысқы мезгілден бері жиылған тұрмыстық қалдықтар мен заңсыз балық аулаушылардан қалған ескі аулардан аяқ алып жүргісіз жағдайда жеткен. Жұртшылық бір ай ішінде қыстан қалған негізгі қоқысты жинастырып үлгерді. Ал балық қорғаушы инспекторлар өзендегі ескі аулардың қалдығын арнайы құралдармен сөзіп шықты. Қоршаған ортаға деген мұндай оң көзқарас балықтардың уылдырық шашу маусымының сәтті өтуіне де септігін тигізеді. Қазір бір ғана Жайық өзенінен 12 өндірістік кооператив балық аулап жатыр. Осы кооператив мүшелері мен балық қорғаушы инспекторлар енді жаз бойына жағалаудың тазалығын ретке келтіріп отыратын болады. Осы акцияға жаға тұрғындары, осы қалқоз бойындағы Амангелді, Жамбыл, Құрманғазы, Қызылбалық ауыл тұрғындары қатысып, тазалық жүргізіліп жатыр. Осы негізде табиғат пайдаланушылары жұмылдырылды. Олар да өз нелерінің бригадаларын алып, жағаның арғы бетін, бергі бетін тазалап жатыр. Осы таңда ауыл тұрғындарының арасынан 3 тоннадай мусор жиналып, спецавтобазаға тапсырылды.